Сәлем, есім оқушылар. 117-ші сабақты бастаймыз. Сын есім. Сын есімдерді ажыратамын. Тақырыбы бойынша мәтін болжаймын. Тыңдаған мәтін бойынша мазмұнына жазамын. 55-ші жаттығу тақырыбы бойынша мәтін мазмұнын болжа мәтін тыңда. Балықшы мысық. Мысық өзенге балық аулауға барады. Қармағын суға салады. Оған шабақ түседі. Ол кішкентай балық қой деп ойлайды мысық. Қармағына құрт іліп алып, тағы да суға тастайды. Бұл жолы қармаққа алабұға түседі. Алабұға да онша үлкен емес деп ойлайды. Қармағын үшінші рет тастайды. Қармаққа үлкен жорта балық түседі. Ол мысықты суға сүйреп әкетеді. Мәтін мазмұнына жоспар құр. Сол жоспар бойынша мазмұнама жаз. Жоспар мысықтың балық аулауға баруы, аулаған балықтардың түрлері, балық мысықты суға сүйреуі. 56-шы жаттығу өлеңді қатесіз көшіріп жаз. Қызыл балық, ақ балық, гүлде шоршып ойнайды. Сансыз балық, сақ балық, бізді аңқау деп ойлайды. Мадық Шақыпбаев. Сын есімдер тап, сын есімдер. Қызыл, ақ, шоршып, сақ, аңқау. 57-шы жаттығу сын есімдерді тиісті зат есімдермен сәйкестендір. Жазық дала, арық түйе, биік тау, ашық аспан, бойшаң қыз, қысқа жеп, сұр қоян, жуас қой. 58-ші жаттығу жұмбақты көшіріп, жаз шешімін тап. Сын есімдерінің асынсыз. Сырты жылтыр, бұдыр жоқ, іші шырын, қызыл доп. Жауабы қарбы, сын есімдер жылтыр, шырын, қызыл.